галереядан случайно кетіп қалды сенің балаңа дейді. А кетіп қалған жағдайда қарамай ма? Қарамай ма соны кетіп қалған жағдайда? Неге қарамайды? Мен қандай видео жіберіп атамын деп. Любой адам қарайды ғой мен қандай видео жіберіп атамын деп. Бұлардікі жаңа не екенін явно білдік қой. Кеше айтады, жаңағы өзі айтқан жоқ енді сол жердің бастығы ма, замы ма айтып келіп тұр, бізде видео түсіріп берін, кешірім деген дейді. Мен не үшін кешірім видео түсіріп беруім керек? Біз жасаған жоқпыз оны. Біз істеген жоқпыз. Не үшін кешірім видео жасап беруіміз керек деймін да мен. Менікі дұрыс емес па? Білмеймін. Біз деген шырпыр болып жатырмыз. Мына жақта 16 жасар баланы қаралап жатыр. Сотқа өтіп кетті. Әлі 11 сынып бала, енді ұбт-ға дайындап жүрген бала еді. Болашағы не болады түсінбедім. Кімнен көмек сұрайын білмеймін. Тіпті жаңа сіздің историяңызды қарап отырсам, білмеймін енді. 16 жасар балам бір февраль айында бір 20 күн жасады. 20 күн жасады. 20 күнде де онда да тек 3 күн ақ барды қасына. 3 күн ма 4 күн ақ барды. Сонда да ақшасын бермеген, жалдап жіберем деп таксидің ақшасын да бермеген, таксиді шақырмаған. Бұл қашып кетеді. Менің балам қыстың күні айдалада, 16 жасар балам тоңып, қалтырап, айдалада тұрып, әрен дегенде такси шақырып, келіп өзім төледім. Сосын айттым, қоя сал, жасамайық та қойшы бұндай адаммен. Белгілі болды ғой қандай адам екен, қоя сал, жасамайық дедім. Енді міне нәтижесі. Ол телефоны ұстамаса, физа деймін дед, созатын аша алмаса, бұл мен балым аша алмайды ғой затты. Өзінің түрі керек қой оған. Мен кешірім сұрамаймын дедім. Мен баламды өтіп видеоға түсіріп кешірім сұрамаймын, мен қарсымын мұндайға дедім. Дұрыс емес па? Не себепті кешірім сұрауымыз керек біздер? Таратпаған затты. Уже ана көтін жауып жатыр да уже. Бірді бұлар, бір.